Елордадағы Еуразия ұлттық университетінде журналистік білім берудің бүгіні мен ертең атты халықаралық конференция өтті. Оған еліміздегі жетекші жоғары оқу орындарының профессорлары мен журналистер қауымы қатысты. Басқосу барысында қалам ұстаған қауым отандық ақпарат құралдары саласындағы проблемалар мен жетістіктерді талқылады. Шетелдік тәжірибеге сүйене отырып, болашақ журналистерге сапалы білім беру жолдарын қарастырды. Жоғарғы оқу орнының болашақ журналистерді тәрбиелеуде тәжірибесі мол. Әсіресе соңғы жылдары студенттердің сабақ кестесіне қоғам мен байланыс пәнінің қосылғандығы қуантады. Себебі сіздің елде пиар саласының мамандары жетіспейді. Бұл осы олқылықтардың орнын толтыруы тиіс.